осыдан 40-50 жыл бұрын, я Кариб дағдарысын еске салғанда, немесе Қырғи-Қабақ соғыс кезіндегі осындай бір нақты әскери күш қолдану саясатынан, әрине, мен ойымша, қазіргі таңда халықаралық қауымдастық шегінуде. Бір қарағанда қаршадай қыздың халықаралық қатынасқа қандай қатысы бар дерсіз? Әлі жас, бірақ жасынан жаһандық мәселелерге жаны құмартқан ару, геосаясаттағы ахуалға қатысты сауатты сарап жасауды өмірлік кәсіп еткен. Елнара Байназарова. Есім сойы 100 жаңа есім жобасына енген кәсіби дипломат. Елдің сыртқы саясаттағы ұстынын бізге емес, басқа ұлтқа ұлықтап жүрген жан. Қазақстан өзіндік бір сондай делдалдығын 90 жылдарын басынан жариялаған бастаған болатын. Бірақ қазіргі таңда соңғы 5 жыл аралығында тіпті осындай халықаралық өте маңызды үрдістер, Сириядағы реттеу бойынша, немесе Ауғанстандағы жағдайды алсаңыз да, Қарабақ мәселесі жөніндегі сол ОБСЕ-дегі төрағалық кезінде шешілген болатын. Мен ойымша, өзім сондай бір бейтарап және көп жақты дипломатияны жақтаушы бірден бір серіктес ретінде танылады. Оны кімді алсаңыз, біздің ең жақын көршілер, солтүстіктегі көршілерді алсақ та, шығыс жақтағы көршілерді алсақ та, аймақ бойынша Орталық Азиядағы бауырлас мемлекеттерді алғанда да, тіпті мұхиттан тыс ақш немесе еуропалық серіктестерді алғанда да, бүкіл аталған геосаяси акторлар үшін Қазақстан қазіргі таңда сондай бір өте бейтарап және мейірімді, сондай бір бейбітшілікті жақтайтын серіктес ретінде болып қабылданады. Қазақ әу бастан сыртқы саясатта көп векторлы бағытты ұстанды. Ұтылмады, ұпайы түгел, басқа бір ықпалдарға жығылып жұтылмады, ұдайы дамыды. Енді тек сол көп векторлы стратегияның ішінен аса маңызды салаларға бет бұрмақ керек. Әрине, 90 жылдардың басында таңдалған көп векторлы саясат өзінің жемістілігін көрсетіп жатыр. Бірақ та әрине, және де біз осыдан 17 жыл бұрын жазғанымызда өзіміз сараптамалық құжаттарда, әрине, енді сәте көп векторлы саясаттан көп векторлы бола тұра, бірақ та қандай да бір негізгі басымдықтарды талдай білу қажет. Қазақстан жер жаһанның ондаған мемлекеттерімен дипломатиялық ынтымақта. АҚШ, Қытай, Ресей және Еуроодақ секілді алпауыттармен стратегиялық серіктес. Соңғысымен кеңейтілген келісімді Италия парламенті былтыр жыл соңында бекітті. New Kazakhstan, congratulations. New Kazakhstan, 25. Auguri. Мысал үшін Қазақстан мен Еуропалық одақ арасындағы кеңейтілген келісім бүкіл екі тарап арасында 29 жаңа сала бойынша ынтымақтастықты ашады. Оның ішінде ең бастысы бизнес үшін қандай да бір кедергілерді жою, бизнес бойынша санитарлық, фитосанитарлық нормаларды енгізу, экономиканы дамыту, инвестициялар, гуманитарлық, мәдени ынтымақтастық. Оның ішінде білесіздер, Еуропалық одақ бүкіл әлем бойынша Erasmus Mundus атты нақты білім беру бағдарламасы бар. Соның ішінде де қомақты қаражат жұмсалады және бөлінеді. Сонымен қатар саясат бөлімінде, экология саласында жасыл экономиканы дамыту, құқық қорғау органдарын нығайту, заң ұлықтылығы сияқты салалар бойынша ынтымақтастық көзделген. Еуропалық елдер азаматтық қоғамды дамытып, адам құқықтарын сақтауға келгенде мән үйретуден алдарына жан салмайды. Сол үшін миллиондап евро жұмсайды. Үкіметтік емес сектор алатын бұндай қаржылық ағымдардың артында қандай пиғылдың тұрғаны аллаға аян. Алайда азаматтық секторы алға басқан Қазақстан соңғы 3 жылда сырттан бұл мақсатқа бір тиын да алған емес. Орталық Азияның басқа мемлекеттері Қырғызстан, Тәжікстан, Өзбекстан болсын әлі де екі жақты көмекті алуда. Ал Қазақстан Республикасы болса Орталық Азиядан тұңғыш мемлекет ретінде осында жаңа мемлекеттер санатына кірді. Яғни де кіргеніне қанша 3 жылдай уақыт болды, 3-4 жылдай уақыт болды. Сондықтан ендігі сәтте ол қандай көмек алудың реципиенті ғана емес, сонымен қатар пара-пар аймақтағы әріптес ретінде қабылданады.
Оған қоса былтыр Еуропалық одақ Орталық Азия бойынша өзінің стратегиясын жаңашалаған, жаңаша қайта өңделген стратегиясын жариялаған болатын. Бұл стратегияның басты мақсаты бүкіл аймақтағы мемлекеттермен өзара әрекеттесу, Қазақстан үшін, оның ішінде тұңғыш бірден-бір әріптес ретінде қабылданады. Себебі Қазақстан Республикасының сыртқы саясатында тек қана өзіндік жеке мемлекет қана емес, бүкіл Орталық Азия аймағына деген өзара бір делдал рөлін атқаратын бір рөл беріледі. Сондықтан мен ойымша қазіргі таңда Орталық Азия бойынша стратегиясының негізгі екі тұғыры Орталық Азиядағы гүлдену, даму және тұрақтылық. Жаһандану үрдісі басталғалы интеграциялық үдерістер де үдей түсті. Үстем таптардан бөлек қарқынды дамудан үмітті елдер үшін бұл құбылыстан тыс қалу кері тартумен тең. Бірақ жиі болмаса да арагідік араздасып қалатын геосаясаттағы кикілжіңдер біздің кейіпкердің ойынша тек келіссөздермен шешілуі керек. Жақында болып жатқан шиеленісті жағдайлар аяғында немен біткен нәтижесін өзіңіз білесіздер, иә? Қайтадан екі тарап қандай да бір ресми мәлімдеме жасап, осындай құбылыстарды доғарайық, қандай да бір санкциялар жолына көшек деген, әрине бұл негізде ол да бір жұмсақ күштің көрінісі, экономикалық, сауда экономикалық жағынан бір кедергілер тигізу сияқты дегенде. Бірақ та қандай да бір нақты бұрын осыдан 40-50 жыл бұрын, иә, Кариб дағдарысын еске салғанда, немесе Қырғи-Қабақ соғыс кезіндегі осындай бір нақты әскери күш қолдану саясатынан, әрине мен ойымша қазіргі таңда халықаралық қауымдастық шегінуде. Сыртқа шықсаң, жат сені қаншалықты жақын таниды деген сауал тұрады көкейде. Жауап іздеп жабырқап қалатын кездері де болады. Тек соңғы жылдары таланттардың арқасында әлем қазақтың әнін танып, байрағын желбіреткен спорт саңлақтарына бас иіп танып жүр. Сондықтан бізге қоғамдық дипломатияның төл өкілдерін қолдау керек. Жекелеген қоғамдық дипломатияның өзіндік елшілері рөлін атқаратын сол делдалдар солар арқылы да дамуда, мысал үшін. Сондықтан мен ойымша әрдайым мемлекет аталған жарқын мысалдарды, сол адамдарды демеп тұруы тиіс, соларға қолдау көрсетуі тиіс. Себебі қандай да болмасын бір саяси, экономикалық, ресми жаққа қанша қаражат қосаңыз да, бір мәдени деңгейде осындай бір жарқын жұлдыздардың шығуы олар нағыз бір қарапайым адамдарға түсінікті тілмен жеткізетіндей, сол мен Қазақстан өкілін деп нақты мақтан тұта алады. Сондықтан әрине соңғы жылдары Қазақстан бойынша адамдардың шетелдіктердің түсініктері өте артты, және де әрдайым байқағаным 99% ол өте жағымды пікірлер. Елнара Байназарова әлем тарихы мен жағрапия пәнін бала жасынан сүйіп оқиды. Ел араласам, елші болсам деген арманын ата-анасы да қолдап, мектеп тәмамдаған соң Қазақ ұлттық университетінің халықаралық қатынастар факультетіне оқуға түседі. Ол жерде ағылшын, қытай тілдерін еркін меңгереді. Әрі оқи жүріп, президент жанындағы әлемдік экономика және саясат институтында сарапшы болып жұмыс істейді. Мектеп жасымда ойлайтынмын, немесе аудармашы әлде дизайнер болғым келеді деп. Бірақ та маған ең алдымен түрлі мемлекеттерді саяхаттап, жалпы мен ағам бар, тағы бір туыстарым бар, сондай халықаралық ұйымдар шеңберінде жұмыс жасап жатқан. Сондықтан кішкентай болғанымда үнемі бір сондай бір зор ілтипатпен, қызығушылықпен қарайтынмын. Сол адамдар сияқты мындай кәсіби, дарынды, мәртебелі адам болсам бекен, түрлі адамдармен тіл қатысып, халықаралық деңгейде ел көріп, жер көріп дегендей. Сондықтан мен ойымша 11-ші сынып бітіргелі халықаралық қатынастар мамандығын таңдау бірден бір дұрыс шешім болды. Елнара білім мен біліктілігінің финалінің Тамбер университетінде жетілдірген PhD докторы, мәдени дипломатия, медиа дипломатия бағыттары бойынша бірқатар жобалардың авторы. Ақпарат құралдарымен жиі араласатындықтан жақында тағы бір жобаның тұсауын кеспек. Былтыр жаздыгүні біз Еуропаның 10 қыры атты жаңа бағдарламаны түсірдік. Алдағы уақытта бір республикалық арналардың бірінде эфирге шығарамыз. Оның ішіндегі басты мақсат Еуропада тұратын, европалық болсын, қазақтар болсын, сол жерде тұратын кейіпкерлерінің, кәдімгі адамдардың өмірлері арқылы, олардың өмір жолдары, айналысатын кәсібі арқылы еуропалық интеграцияның және жалпы интеграцияның мемлекеттерге беретін әсерін көрсету.
Елнара Европалық одақтың еліміз бойынша өкілдігінде жұмыс істеген. Қазір Біріккен ұлттар ұйымының Қазақстандық өкілдігінде еңбектеніп жүр. Елімен елдер арасындағы ынтымақтың ырысын арттырсам дейтін елгезек қыз қолы қалт етсе, өзіне пайдалы істермен айналысуды әдетке айналдырған. Жақсы көретін, айналысатын жақын бұл креативтілік, дизайн саласымен айналысу, қандай да бір сәнгерлік идеялар, немесе интерьер дизайнымен айналысу сияқты құбылыстар, үрдістер. Сондықтан бос уақытымда әрине бір сондай өнер саласымен байланысты, қандай бір хоббимен айналысуды ұнатамын. Сонымен қатар тарих, география, жалпы шетелдік билетристика салдарына немесе бір танымал адамдардың, дипломаттардың, журналистердің өздерін жалған мемуар естеліктерінен жақсы кітаптарын оқуды ұнатамын. Жүз жаңа есім жобасының жеңімпазы Елнараның мақсат мұраты өте көп. Соның бірі туған ұлтының тарихи тұғырын әлі талай жұртқа танытып, талай елді тамсандырсам деген арман.